Семейде өзінің құрылыс мекемесінің өкілімін деп таныстырған азамат 10-нан астам құрылысшы нысан соқтырған. Жұмысқа қабылдау үшін деген желеумен құжаттарының көшірмесін жинап алыпты. Алайда жұмыс емес ғаламтор арқылы онлайн несие рәсімдеуге қолданған көрінеді. Біз шынын айтсақ танымаймыз да ол жігіттерді алған қағазды. Олар вообще бұл жақта тұрмайды да ғой деймін негізі. Алдап бізден документ алғанда сыртымыздан афонт етілген осы документ. Осылайша бір жыл бұрынғы онлайн несиеге алған 10 мың теңге күн санап өсіп жатыр. Қазір әрқайсының берешектері 100 мың теңгеден асып кеткен. Ал өздері бұл қарыздар несие компаниялары хат жолдап хабарласқанда бірақ біліпті. Алғашында оған сенбей несие тарихтарын халыққа қызмет көрсету орталығынан тексерген екен. Сол сәтте ғана көз жеткізген. Сондықтан олар алаяқтың құрбаны болғандарын саны 15 адаммен шектелмеуі мүмкін дейді. Ал берешек болып қалған жұмысшылар құзырлы органдарға шағым түсірді.